мен осыны айтып тұрған кезде сіздер фанфар бере аласыздар ма? Жігіттер мен топтарға аласыңдар ма? Тұяқ сияқты бірдеңе тықылдатып бір жерге баратын сияқты қыдырып алайын деген енді. Бұл жігіттердің продюсері Димаш Құдайберген өзі деседі. Біз туралы емес сияқты да жаңа айтып жатқан нәрсе. Көктеммен бірге біздің студияға құстар да ұшып келген секілді. Это он делает или это фонограмма включается деген? Иә, иә, иә. Жүрегім деген ой кетті ғой. Уже өзімнің миым өз өзіме контроль жасап тұрған жоқ. Кейіннен телевизорден қарасам шынымен қобыздың даусынан құсап тұр анау. Талант таса да қалмауы тиіс. Астарлы ақиқат. Сейсенбі күні КТК-да.